попал в наркологию вместо колледжа. Первый раз употребил, понравилось и занесло. Сразу занесло, на следующий день уже сами уже искали, где купить, как найти. Басында маған қызық болып көрін. Жеңіл эйфория, көңіл күйін көтеріңкі деген сияқты. Сильные, очень сильные галлюцинации появились. Кажется, кто-то за мной следит, идет, хочет убить. Мама увидела мое вот это поведение, сразу поняла, что со мной не так, ну и закрыла меня в наркологию. Уже әсері біткеннен кейін, сен уже кішкене депрессияға түсесің. Қайталау керек. Сосын қайтадан қайталанады. Біртіндеп уже дене үйрене бастайды, уже сана сезімің соған уже бағынады. Өзің уже іздеп жүретін боласың. У людей меняются лица сразу. Они начинают, ну, к примеру, глаза могут с ртом местами поменяться. Вообще, может показаться, что у вас, к примеру, 6 рук. Прям такие сильные галлюцинации. Мен семьямда болған, соң кезден ажырастым. Бала шағам дегендей уже бастарын тарта бастады. Можно отказаться от наркотиков только один раз. Это в первый раз, когда тебе предлагают. Дальше уже невозможно, ты уже не сможешь отказаться. Ол кәдімгі біздің қасымызда жүрген адам. Ондай адамдар бізбен бірге автобус көліктерінде бірге жүруі мүмкін. Жұмыста да болуы мүмкін. Мысалы, көшеде келе жатқан кезде кездесуі мүмкін ол адаммен. Алматының дәл орталығында ауыр тағдырлар тоғысқан жер бар. Бұл жердің алаңынан ішке кіргенде сырты таспен, әр терезесі мен балконы темірмен қапталған төрт қабатты үй жай көзге түседі. Мұны құдды түрме дерсің. Алайда мұндағыларды басқа нәрсе біріктіреді. Ол есірткі. Бұл Алматыдағы наркоорталық. Қазір қала бойынша 4000-нан аса адам диспансерлік бақылауда тұр. Оның 1200-ге жуығы есірткіге тәуелді адамдар. Біздің редакция есірткіге қатысты хикаясын ашып айтқан екі нашақормен тілдесті. Жасым 49-да, өзім Бас Қазақстан тумасымын. Бірақ Алматыда өзі 30 жылдан бері осы Алматыда тұрамын. Мен басында нашақорлықтан бастадым. Алкоголизмнен бұрын бірінші нашақорлық ол қазіргі кездегі емес. Ол кезде химический кезде ол қазіргі. Наркотиктер болмайтын ол кезде. Ол кезде таза табиғи опия, сол героин да ол кезде болмайтын. Ол сол кездерде мысалы анаша, шөп, содан басталды. Одан кейін опия сирет, денеге егу арқылы қабылдай бастадым. Ол кезде жас болдым, ондай көп мәселелерді түсіне бермедім. Жаман компанияға салып болып, солармен бірге содан басталды. Басында сирек қабылдайтынмын, кейін ақырындап кішкене кейін героин пайда болды, оған ауыстық. Сол кездерде мен осында бірінші рет келіп, осы заведениеге келіп жаттым. Өз еркіммен келіп жатып, одан кейін алкоголь ішімдіктерге ауыса бастадым. Осы жақтан мені республикалық наркологиялық центр дейді Павлодарда. Сол жерге барып, ол жақтан емделдім. Ол жерде республиканың түкпір-түкпірінен бүкіл әртүрлі нелер келіп жатады. Кім нашақорлықпен, маскамен түседі. Сол жерде көбіне жастар кездестірдім. Солардың сөздерінен мен байқағаным, что көбіне жастар еліктей бастады. Осы мына синтетикалық наркотиктерге әртүрлі жаңадан шығып жатқан. Соның әсеріне көп тап болғандарын байқағаным. 18-20 жастағы балалар. 19 лет, город Алмата, а вот окончил школу в прошлом году, но никуда не поступил. Попал в наркологию вместо колледжа. Первый раз попробовал наркотик, я в 17 лет, это был альфа-ПВП, синтетический психостимулятор. Гулял с подружкой, нечаянно нашли закладку на дороге. Она употребляла до этого, а я не знал еще, что это такое, предложил мне употребить. Первый раз употребил, понравилось и занесло. Сразу занесло, на следующий день уже сами уже искали, где купить, как найти. И так получилось, что я 17 лет употребляю. Вначале употреблял, получалось и работать.
и дела делать какие-то, а потом употреблять начал каждый день. И все так получилось так, что я употреблял и курил. Курил где-то, наверное, дня 3-4. Не ел, не спал, мозг мой не выдержал. Сильные, очень сильные галлюцинации появились. Кажется, кто-то за мной следит, идет, хочет убить. Мама увидела мое вот это поведение, сразу поняла, что со мной не так. Ну и закрыла меня в наркологию. Первые признаки это, человек не кушает. Вообще аппетита нет, он не спит. Он немножко замкнут в себе, не общается, не сразится, у себя в комнате запирается. Это первые признаки того, что человек употребляет наркотики. Да, в школе самым обычным ребенком был. Учился, как все, ничем не выделялся. Сам обычный среднестатистический. Характер обычный был, скромный. Но этот наркотик меня вообще в другую сторону изменил. В очень плохую изменил сторону. Вначале, когда начинал употреблять, деньги были, была работа, все было. Потом я с работы уволился. Денег уже меньше, уже не было все к этому времени. Ну и мы с употребителями начали заниматься гоп-стопом. Воровать начали, чтобы найти деньги на наркотик. Вот тез байқалат, қазіргі қарап тұрсаңыз, мына кім қабылдай бастады, баланың мінез құлқы өзгереді. Сондықтан қатты қадағалау керек. Баланы кіммен араласады, бала интернетте отырғанда, қандай каналдарда көп қолданады. Первый раз эйфория была. Просто эйфория. И все больше. Я не знаю, как описать это состояние. Только мог сказать эйфорию. Да я и не скрывал, как бы употребил. Ну, не видно то, что употребляешь. То, что употребляешь ее. Может только понять то, что он не кушает. От нее кушать неохота. И не спишь от нее, как психостимулятор. Да, много веса потерял, сильно похудел. Сейчас немножко весе восстановился, 60 килограмм. До этого примерно 45-48 весил. В момент употребления активного. Не кушать? 3-4 дня мог не кушать. Наркотик кончается, и ты засыпаешь. Да, ну один раз такой момент был в моей жизни. Я употреблял наркотик, употреблял его долго, марафон. Это когда ты употребляешь наркотик и не можешь остановиться. Не можешь сказать себе стоп. Употреблял я его где-то 10 дней. 10, около недели употреблял я его. И я употреблял скорость и во рту с пипеткой засыпал. Я настолько свой организм истощал, что я уже курил ее и засыпал. А ее когда куришь, ты от нее спать неохота. Басында маған қызық болып көрін. Жеңіл эйфория, көңіл күйін көтеріңкі деген сияқты. Осы әсері біткеннен кейін сен уже кішкене депрессияға түсесің. Қайталау керек. Сосын қайттан қайталанады. Біртіндеп уже дене үйрене бастайды. Уже сана сезімің соған уже бағынады. Өзің уже іздеп жүретін боласың. Басқа не жерде, қай жерде алуға болады, қалай, нәтиже. Оның дозасы да өседі. Басындағыдай бірінші қабылдаған дозадан уже бүтіндеп өсе береді. Оған қаражат табу керек. Кейбіреуі ұрлыққа барып жатады. Әртүрлі мен өз басым енді ондай қылмысқа барған емеспін, құдайға шүкір. Өзімнің жұмысым болды. Сондықтан көбіне мен сол тапқан таянғаным бәрі сол көбіне сол наркотикке кетіп отырды. Соның әсерінен өзімді қоршаған мысалы туысқандарым, мысалы менің семьямда болған, соның кесірінен ажырастым. Бала шағам дегендей өз бастарын тарта бастады. Осылай енді көреді. Қоғамда өзіңді шетте қалғанда сезінесің. Саған сезімің өзгереді. Саған тек қана араласқан оңай. Өзің сияқты адамдармен, мысалы кімнің шақор, солармен тіл табысасың тезірек, олар сені түсінеді. Басқадай адамдармен, мысалы қарапайым, даже тіл табысу қиын. Никаких ломок нету от него. Просто есть желание употребить. Просто от безделья, скорее всего. Сидишь скучно, думаешь, чем заняться, весь день свободный, идешь покупаешь. Стоит недорого. Полграмма от 8 до 10 тысяч. Полграмма хватает тебе на 2-3 дня, смотря как ты куришь. Ты можешь 2-3 дня без остановки курить. Это есть такое
ломка. От героина, да, есть от героина есть ломка. Ты употребишь, все после того, как героин отпустил, у тебя начинается абстинентный синдром. Организм требует еще. И пока ты не употребишь, тебе будет, ну, тяжело будет отходить будешь. А вот от скорости нету такого. От него есть просто отходняк и все. Отходняк 2-3 дня прошел, ты ходишь трезво, здоровый, от него чисто психологическая ломка. Чисто ментальная. Вот ты сам сидишь, и вот ты сам вот хочешь, как бы. Нет такого, как от героина. Но если вот героин можно бросить, настроиться и бросить, то вот скорость очень тяжела, она у тебя в голове. Ломка деген ол енді әркім әртүрлі оны басынан кешіреді, ломка шынайтқанда. Ана қазіргі синтетикалық наркотиктардың ломкасын мен өзім білмей, героиннің ломкасы өте қатты. Қабылап жүрген мөлшерің үлкен болса, ломка да сондай қатты болады. Менде де болды ломка, ішімдікке ауыстым ақырын. Содан болар мысалы мен ішімде ломканы тезірек жеңіп кеттім да. Басқалай өзім жас кезімде енді біраз уақыт сол кесірден жоғалтып алдым. Семьяда проблема басталады соның кесірінен. Туысқандардың арасында қарым қатынас өзгереді. Емделуде жатқаннан кейін бұл жерде сен учетта тұрасың, отметкаға келіп тұру керек. Отметкаға келмесең сені учеттан шығармайды. А учетта тұрғаннан кейін бұл жерге жұмысқа тұру үшін бұл жерден справка алу керек. А справка бұл жерден бермейді. Қазіргі таңда, қазір қарасам, сол кезінде бірге сала наша қабылдаған таныстарым деген айтайын, көршілерім, олардың көбі қазір осы дүниеден өтіп кеткен. Сол наркотиктің арсы бәрібір өлім. Адам ұзаққа өмір сүре алмайды. Өзімді Құдай сақтаған болар, мен уақытында тоқтадым қабылдауды. Осы жақта жатқаннан кейін қалаларда біраз кішкене психологтармен араластым, солармен кішкене сөйлескеннен кейін наркотик тоқтады. Бірақ қалай деп бір жаман әдеттен басқа әдетке ауысуға тура болды. Сондықтан қазір маскүнемдікке тап болдым. Оның әсері, жаман әсерлері көп болды. Шын айтқанда алысқа кетпедім, шын айтқанда. Нет, вначале это было развлечением. Просто от безделья. Просто от безделья. Потом просто уже было скучно без него. Ходить по улицам, ходить на работу, общаться. И вот так она затягивала. Цвета. Ну, я еще помимо скорости еще пробовал несколько других наркотиков. ЛСД пробовал. Но там все совсем по-другому. Полностью мощнейшие галлюцинации. Прям визуально все меняется. Ну, прям вообще все визуальные галлюцинации, к примеру. Как, их невозможно не знаю, их описать. Там совсем другое состояние. И так все ярче становится. Все как бы изгибается, стены, кажется, как будто шевелятся. У людей меняются лица сразу. Они начинают, ну, к примеру, глаза могут с ртом местами поменяться. Вообще. Может показаться, что у вас, к примеру, 6 рук. Прям такие сильные галлюцинации. Один раз на телевизор смотрю, он выключен, а мне кажется, там картинка играет. Вот примерно вот так. Визуально прям все совсем по-другому. Да, потом так получилось, что скорость так затянула, то, что мы уже стали прогуливать работу. Вначале все получалось, а потом уже и работу стали прогуливать. И уже и дома не так все, как раньше было, уже родные ругаются. И мы выходили на улицу, занимались разбоем. И курили. Да, я сам понимал, да, осознавал. Мне говорили, остановись, что ты делаешь, но я продолжал свое делать. Ломки, такой зависимости нету. Это сейчас вам объясню. Вот я попробовал, и вот потом все тебе вот например, тебе кто-то предлагает покурить, ты просто отказаться не можешь. Ты ее видишь, и ты не можешь отказаться. Так без нее можешь ходить нормально, работать, все делать. Соның кесірінен қазір қайтадан үш рет келіп түстім. Үшінші рет келіп жатып жатырмын. Енді осыдан шыққаннан кейін өзім ойлаймын, психологтармен әлі солардың көмегіне жүгінуге керек болады. Басқа мысалы бұрын араласып жүрген жаман компаниялардың солардың өзінің басымды
бөлек штаб олармен араласпауға тырысып, дегенде шыққаннан кейін иә тағы да бәрі бастала ма дегенде, өйткенде мына жақта 6 ай бола бойы мен шектеулі болдым, бостандығым шектеулі, иә маған ем қабылдадым дегенде организм тазарды. Иә қазір кішкене басқа, ал шыққаннан кейін бәрі мысалы оңай, кез келген дүкенде сатылатын нәрсе, соған тезірек кішкене дайындау керек өзіңді, сол қайтадан сол неге түсіп кетпеу үшін жолға. Хочу на работу устроиться, и потом как бы, ну так уже как раньше я употреблял, уже не хочу употреблять так, как раньше. Чтобы искоренить это, ну, можно отказаться от наркотиков только один раз. Это в первый раз, когда тебе предлагают. Дальше уже невозможно, ты уже не сможешь отказаться. Ты уже тут, это состояние, ты уже знаешь, какое оно. Тәуелді адамдарға айтарым, если шынымен өздерінің тәуелділігін тоқтатқысы келсе, қайтадан мысалы өмірін қайтадан бастап, осы мекемеге келіп, өз еріктерімен келіп, психологтармен сөйлесіп, ұзатуға болады емделуге. Бұл жақта көбіне көмектеседі деп ойлаймын. Ал мысалы туысқандары көбіне бұнда мәжбүрлеп алып келеді. Мәжбүрлеп алып келгеннен кейін адам сол бір уақытша ғана кішкене жатады, өзі үшін емес, туысқандарының несіне, солардың мәжбүрлегеніне. Сосын қайтадан сол басталады. Көп уақыт өтпей, мысалы мен байқап жатам, бір 3 ай, 4 айдан кейін қайттан келіп түсіп жатады осы жерге. Мысалы шыға салып, қайттан сол ескі әдетіне басады. Если шын тоқтатқысы келетін адам, өзі келіп, еркімен үш жерде психологтармен сөйлесіп, солардың кеңесін алса, онда ар жағы кішкене нәтижесіне келеді. Мен өзім өз еркіммен келдім, осы жаңа жылдан кейін әдейі келіп, осы жерге мен айттым, өзімнің туысқандарыма да айттым, мен барып өз еркіммен өтейін осы жерге. Босқа өткізген уақыттарым кішкене болса да қуып жетейін деп ойлап жатырмын. Вот пока ты сам не захочешь бросить, сам ты не бросишь. Это все зависит от тебя. Тебе никто не поможет. Вот если ты хочешь употреблять, ты будешь употреблять. Я к этому неосознанно пришел. Употребил первый раз неосознанно. Я не думал, что так все будет, что это все так затягивает. Этого не надо делать. Они смогут отказаться только один раз, это в первый раз. Дальше они уже не смогут отказаться, они станут наркоманами. Вот и все. Есірткіге тәуелді адам, я мысалы нашақор дейміз, сыртқы пішіні ол кәдімгі қалып жағдайдағы адам ғой. Мысалы, ол бізден айырмашылық ешқандай несі жоқ. Кейбіреулер көп сөйлейді, мынау есірткіге қолданатын адамдар ана көшеде жатып, жаңағы әлеуметтік жағдайын нашар адам деп ойлайды, шын мәнісінде ондай емес. Ол кәдімгі біздің қасымызда жүрген адам. Ондай адамдар бізбен бірге жаңағы автобус көліктерінде бірге жүруі мүмкін, мысалы жұмыста да болуы мүмкін, мысалы көшеде келе жатқан кезде жаңа кездесуі мүмкін ол адаммен. Ол да кәдімгі жақсы киінген, егер бұрын жаңағы қаражат жоқ адамдар десек, қазір керісінше ақшасы бар, әлеуметтік жағдайы жақсы адамдарды көбінесе есірткі тарататын адамдар сондай адамдарды отырғызуға тырысады. Неге? Өйткені солардың жаңағы қаражатын пайдалану деген сияқты да. Сондықтан олардың сырп келбеті ешқандай айырмашылығы жоқ. Егер ол адам әрі қарай қолдана беретін болса, иә, шын мәнісінде сырт келбеті өзгере бастайды. Неге? Өйткені біріншіден ол өзінің жасына сәйкес келмей тез қартаяды есірткі қолданатындар. Екіншіден ол анау есірткіні табу үшін әртүрлі ұрлықтарға барылады. Сосын бар сыртындағы киімдерге көңіл бөлмеуі мүмкін. Мысалы, мына өзінің жаңағы келбетіне көңіл бөлмеуі мүмкін. Олардың мақсаты тек жаңағы есірткі іздеу, есірткі қолдану деген ойлары болатын болса, ол кезде шын мәнісінде олардың келбеті өзгере бастайды. Сөйтіп олар өзі жаңағы
күтілмеген, күтінбеген түрде болуы мүмкін. А кейбіреулер бар, ол мысалы бізде қазір 60-қа жақындақпаған, жасы 60-қа келген кісілерде де қазір бізде емделеді, есірткі тәуелді. Оларға қарап отырсаңыз, жоқ, олардың ішінде керісінше жаңағы сыптай өздері киініп, өздерін күтіп, өздерін жаңағы таза ұстап, жаңағы деген сияқты шалбарлар үтіктелген, көйлектер қыржым емес, сондай ол келіп жүрген адамдар да бар мысалы. Сондықтан олардың былай айтарлықтай бір ерекше бір сырт келбеті болмайды. Қазіргі көзқарас сол жаңағы жастар деп атыр, жас өспірімдер деп атыр. Ол шын мәнісінде қазіргі қарап отырсаңыз, қазір мынау синтетикалық есірткінің бір ерекшелігі дейміз ба, әлде бір жамандығы дейміз ба, ол қазір жас талғамайтын болып жатыр. Неге? Өткені мысалы бізге қазір 40-қа жақындаған, 40-тан асқан, 60-қа жақындаған сондай кісілер синтетикалық есірткіге тәуелді болып қалып жатқан кісілер бар. Былай қарап талқылап қарап отырсаңыз, олардан сұрайсың, енді жаның ашиды ғой енді. Осыншама мысалы 40-тан асқан кісілерге қарағанда жаның ашиды, өйткені ол ақыл есі уже тоқтаған, өзінің жанұясы бар, 3-4 баласы бар деген сияқты да. Соны сұраған кезде олар айтады, жоқ, доктор, мен деген оны тәуелді боламын деп қолданған жоқпын ғой дейді да. Мен оны осындай бір достарым арасында отырыста отқан кезде, сонда бір досымыз айтты, мынау жаңадан шығып жатыр екен, қазір көңілді отыру үшін осыны бір рет көрейік, оның шын мәнісінде ешқандай не қылмайды, тегін деп жаңағыны қызық көретті, сөйтіп көретті барлық шын мәнісінде. Сонаны көрген кезде шын мәнісінде шаршағаны басылып, қайта көңіл күйі көтерілген сияқты болады дейді да. Сөйтіп бір рет көрдік дейді, одан кейін бір айдан кейін бе тағы да сөйтіп достарымызбен бас қостық, сол жерде тағы көрсетті дейді да шын мәнісінде. Сөйтіп мен оған қалай отырып қалғанымды өзім білмей қалдым дейді да. Сонда анау алып келіп тегін беріп жатқан адам мысалы бір ретті тегін берді, екі рет тегін берді, үшіншісінде уже ақша сұрай бастады дейді да. А ол үшіншісінде мен өзім іздей бастадым дейді да. Өйткені неге? Жаңағы жұмыста да мысалы сол кезде қабаттасып кетті дейді да. Жұмыстағы проблемам қабаттасып кетті, жаңағы үйдегі проблемам қабаттасып кетті. Соны жаңағы ұмыту үшін, не қылу үшін жаңағындай қылып өзімді өзімді алдап, сөйтіп бір өзімнің қиялыма, әлеміме кеткім келіп, сондайға қалай тәуелді болып қалғанымды білмей қалдым деп сөйтіп мысалы бізге келеді. Сондықтан тағы бір кісілер болды, олар шын мәнісінде өйстіп бір отырыста отырған кезде, жаңағы ішіп отырған кезде, алкоголь ішіп отырған кезде тағы да сондай бір достар, таныстар келіп, сондай жаңағындай үгіт насихат жасап, мен мынау қазіргі қазір сөз бар ғой жаңағы, не жаңағы мода, өздерінің модалары бар жаңағы, жаңадан шыққан мынау, бұны бір көргеннен тәуелді болмайды екен, арзан, жаңағы жеңіл табуға болады деген сияқты сондай үгіт насихаттар жасалған кезде, жарнама жасалған кезде жаңағы отырған адамдар, көңіл күйі көтеріліп отырған адамдар әрине ол жаңағы кез келген адамның ойында келеді, бір көргеннен менде тәуелділік болмайды деп. Шын мәнісінде ол қате түсінік. Неге? Өйткені бір көргеннен уже адамда психологиялық тәуелділік пайда болады. Психологиялық тәуелділік деп отқан сөз, адам сол болған жағдайды үнемі соны іздеп отырады. Жаңа мен сізге мысал келтірдім, сонда жаңа жігіт бір екіншісінде көрдім де, ал үшіншісінде өзім іздей бастадым дейді да. Көріп отырсыз ба? Сонда бұда уже психологиялық тәуелділік пайда болды дейді. Сол үнемі сол жағдайды өз іздеп, амал жоқ енді ақшаға, өз сатып алуға дейін дайын болатын адамдар. Көрдіңіз? Сондықтан бұл адам, мен өзім тәуелді боламын деп жасаған жоқпын дейді да. Мен өзім қалай кіріп кеткенімді өзім байқамай қалдым дейді. Сондықтан қазіргі таңда адамдар, жастар болсын, үлкендер болсын, олар ондай нәрседен аулақ болу керек. Түсінесіз ба? Неге? Өйткені бұны тарататын адамдар, жарнама жасайтын адамдар, олар кез келген нәрсеге барады. Оларда жаңағы мынау туысқаным ау, мынау бауырым ау, я мысалы анау баласы ау дегенге қарамайды. Олар егер тарату керек болса, олар барлық әртүрлі әдістерге, әртүрлі жолдармен таратуға тырысады. Бірінші қолданған кезде көбінесе психологиялық тәуелділік пайда болады. Психологиялық тәуелділік деген сол жа бір көргеннен ақ оларға ұнап қалады жаңағы жағдай. Сол иә. Сондықтан ол тәуелділікке алып келеді. Тәуелділік деген сөз сол үнемі қарап отырады, іздеп отырады, соны ойлап отырады. Оны психологиялық. Ал кейін уже қолдана-қолдана енді бүкіл ішкі ағзалары оған тәуелді болады. Егер ол ертең өз бетінен қоятын болса, енді көбінесе қазір мына терлегіш болып,
жаңа мұрындарынан су ағып, жаңағы көбінесе мына күйзеліске түсіп кетеді, депрессия пайда болады оларда. Бұрын егер жаңағы героин, апиинді қолданатын болса, қазіргі таңда мынау синтетикалық есірткілерді қолданады. Ол синтетиканың ана героиннен айырмашылығы, ол мына буындар ауырмайды, сырқырамайды. Тек бұларда жаңағы күйзеліс болады, сосын түнде ұйқысыздық болуы мүмкін. Иә, сондай айырмашылығы бар да. Ал сондықтан бұлар көбінесе күйзеліс кезінде әртүрлі нәрселерге кетіп қалуы мүмкін. Депрессияға түсіп, өздеріне өздері қол көтеруі мүмкін, суицид жасауы мүмкін деген сияқты. Адамның санасы ол өзін өзін алдау ғой. Өзін өзін алдау шын мәнісінде алдағанда нәпсі дейді ғой, былайша нәпсі құмарлық дейді. Ол нәпсі құмарлық деген былайша айтқанда кайыпсіз дейтін адамдарды айтады. Сондықтан бұндай адамдар көбінесе шын мәнісінде өздерінің қиялында жүретін адамдар ғой. Қиялданып, қазір мынаны қолданып аламын да, қазір ананы істеп тастаймын, мынаны істеп тастаймын дейді да, ал шын мәнісінде оны істеуге дейін қолдары жетпей қалады да, сөйтіп ол басқа шаруамен, басқа жұмыспен айналысып кетеді. Сосын бара-бара қолдана, біріншіден бұның дозасы көбейеді. Мысалы, бұрын азғантай доза қолданатын болса, бара-бара оның дозасы өседі, ол дозасын табу үшін оның ақшасы да қымбат болады. Сондықтан ол ақшаны табу үшін олар ұрлыққа барады, деген мысалы жаңағы жұмысындағы заттарды, я болмаса үйдегі заттарды алып сата бастайды деген сияқты, сондай қылмысқа, сондай жаман жолдарға түсе бастайды. Енді бұл жерде шын мәнісінде ол есірткіге тәуелді адамда ондай адамдық құндылықтар уже азая бастайды. Неге? Өйткені бұлар біріншіден олардың мақсаты тек өзінікін тауып алу, кез келген жолмен тауып алу, кез келген жолмен сатып алу, егер керек болса жаңағы тонау, керек болса ұру деген сияқты да, керек болса ұрлау, соған дейін барады. Өйткені бұларда алдында тұрған тек өзінің ғана жағдайын жасау. Ол бұл жерде мынау ата-анам, балдар, туған бауырларым, туыстарым деген олар шамалы азайып төменге түсіп кетеді. Енді бұл жерде түсініп отырсыз ба, мынау есірткіні қолданған кезде, ең бірінші қолданған кезде бірінші мынау нерв жүйесі зақымдалатын. Бұлардың анау ойлау қабілеті, сонымен қатар есте сақтауы төмендей бастайды. Сосын ана ашу шаңғыш сіркесі су көтермейді. Мысалы, бұрын өтірік айтпайтын болса, қазір аяғы екінің бірінде өтірік айтады деген сияқты да, сонда өзгерістер пайда болады. Сосын барып мынау бұл есірткінің бір жаман жері, мысалы бала 14 жасында бір рет көрсе, сол 14 жасында деңгейде қалып қояды. Қазір өзі 40-қа келсе де оның ойлау қабілеті, сөйлеу несі сол деңгейге қалып қояды. Ол не деген сөз? Ол деген сөз жаңағы есірткі мына балалардың, жасөспірім организмінің өсу қабілетін төмендетіп тастайды. Түсінесіз бе? Даму қабілетін төмендетіп тастайды. Негізінде қалыпты жағдайда мына организмде бізде осы дәрумендердің энергияларының қоры болады. А мына есірткі қолданған кезде бұл организм қалыпты жағдайға қарағанда екі есе артық жұмыс істейді. Сондықтан бұл қордың барлығы қолданып кетеді, өртеніп жаңағы іске асылып кетеді да, қолданылады. Содан кейін барып қой, бұлардың жаңағы түр әлпеті өзіміздің жаңағы биологиялық жасына сәйкес келмейді, паспорттағы түріне сәйкес келмейді, олар көбінесе өзінің жасынан үлкен көрінеді. Сол ғой, енді көріп отырсыз ба, енді бұл жерде организм есірткі қолданғанда екі есе артық жұмыс істегеннен кейін бар, бұл жерде біріншіден сол жаңағы нерв жүйесі орталығы бұзылады, ас қорыту жүйесі бұзыла бастайды, қан айналу орталығы бұзыла бастайды. Көріп отырсыз ба? Сондықтан бұның кесірінен көптеген қосымшада аурулар қосылуы мүмкін. Есірткіні өз беттерімен қоя бастаған кезде, ол кезде сондай адамдарды көрсеңіздер, олардың түнінде қатты анықтанып көрініп тұрады жаңағы есірткіге тәуелді болып, қазір оларда жаңағы абстиненті дейді ғой, ломка дейді, сондай болып жатқанын бірден көруге, түсінуге болады да. Жанарлары сөніп қалады да олардың, түсініп отырсыз ба? Олардың жанары тек есірткі қолданған кезде жанары ашылады да, жана бастайды. Ал ананы қойғаннан кейін олардың жанарлары өшіп, жаңағы мазасызданып, былай қалай деп айтсам, ауырсыну белгілері пайда болады ғой оларда. ми қыртысында біріншіден енді анау ләззат алатын орталықтар ғой, солар ғой енді көбінесе қызмет жасайтын. Негізінде біздің қалыпты жағдайда организмде эндорфин деген бөлінеді. Эндорфин деген ол бізде мысалы күлген кезде, қуанған кезде бөлінеді. Ал есірткі қолданған кезде ол сырттан келіп жатыр да. Ол сырттан келгеннен кейін бар ана ми оны шығаруды тоқтатады. Түсіндіңіз ба? Сондықтан адамнан ол сырттан түсетін болғандықтан организм сөйтіп Алла тағала жаратып қойған сондай, ол сырттан түсіп жатқаннан кейін іште ол керек етілмей жатыр деген сөз. Сондықтан оны іште бөлу тоқталады. Оның бөлінуі де біраз уақытта, ол бірден жаңағы мысалы қойғаннан кейін бірден бөлінбейді ғой, ол біраз уақыт керек етеді. Содан кейін барып
бар, ол бөлінеді. Сол ғой енді бірінші кезеңі бұл жаңағы эпизодты түрде қолдану дейді. Жаңағы эпизодты деген, мысалы, анда-санда бір есіне түскен кезде қолданып тұрады да. Ол кезде ол тәуелділік жоқ, ол кез келген уақытта қолданбаса қолданбай-ақ қояды деген сияқты. Сөйтіп бара-бара осы бұл күнделікті тұрақтылыққа кетеді. Тұрақтылыққа кеткеннен кейін бар, бұларда енді жаңағы физикалық тәуелділік пайда болады. Физикалық тәуелділік деген жаңағы ішкі ағзаларының тәуелділігі пайда болады. Бұл уже екінші. Сосын ол бара-бара жаңағы организмнің әлсіреуіне алып келеді. Көрдіңіз, сондықтан осындай кезеңдерден өтетін кезеңдер бар. Қол жетімділік болып тұрды есірткіге біріншіден. Екіншіден бұл жерде мына көбінесе адамдар, өзіңіз білесіз, бұл есірткіні тарату үшін ақшаға таратады ғой. Түсініп тұрсыз, олар өздері қолданбауы мүмкін, бірақ жаңағындай тарату, яғни ақша болмағандықтан, мынау көбінесе қазір мынау оқушылар, студенттер білмегендіктен де кіріп кетіп атқандар жағдайлар бар да. Кейбіреулер бар, біліп таратып атқандар бар. Жаңа закладка дейді, олар апарып тастайды, неғып тастайды. Сөйтіп ақша табу көзіне айналдырғанда бұның барлығын. Түсініп тұрсыз ба? Сондықтан енді ол әлеуметтік жағдай төмен болғандықтан амал жоқ, сол ақша тарату үшін, күн көру үшін деген сияқты. Бұлар сондай жолға барады. Яғни бұл не деген сөз? Бұл деген сөз шамалы әлеуметтік жағдайды жақсарту мақсатында жұмыс жасалса да, мысалы, қазір жастарға жұмыс орны болса, олар жұмыс істесе, бос уақыттары болмаса деген сияқты да. Ал қазір олар көбінесе бос болғандықтан, сосын барып жаңағы қасындағы балдарға, достарына қарайды, олардың жағдайы жақсы, сондықтан солардың деңгейіне жеткісі келеді. Олар сөйтіп ақша, жеңіл ақша ғой негізінде, бар бір жерге салып кеткенге, мысалы 10,000 теңге аласың, ол шын мәнісінде жеңіл ақша. Ол несі бар, барады да лақтырып кетемін де 10,000 теңгемді алып кетемін деген сияқты да. Ол бір болуы мүмкін, екі болуы мүмкін, бір ай мүмкін, екі ай болуы мүмкін, бірақ бәрібір соңында ол адамдар бәрі ұсталады да, бәрібір заң үйінде жауап береді деген сияқты. Әрине енді бұл жерде дозаны артық қолданғандарды әрине өлімге дейін алып келеді. Бұл жерде бір жаман жер, мынау тыныс алу орталықтарын реттейтін орталық бар мида, сол тежеледі де, сол амал жоқ, олар жаңағы тұншығу, жаңағы тыныс ала алмай содан көбінесе неғып кетеді, көз жұмып кетеді. Әр нәрсеге ата-ананың айтқан нәрселеріне, мысалы даладағы достары, көшедегі достары қарсы нәрселерді айтып үйретеді. Түсінесіз ба? Бұл жаңағы көшенің заңдылығы. Балалардың мінез құлқына қарау керек қой. Балалар мына құдай сақтасын есірткі қолдана бастаған кезде балалардың мінез құлқы өзгеріп кетеді. Мысалы, бұрынғы жаңағы тәрбиелі, айтқан істейтін, кешке жақын көшеге шықпайтын, үйде отыратын бала болса, ол кейін анау есірткінің кесірінен оның мінез құлқы өзгеріп кетеді. Мысалы, үйін жинамайды деген сияқты, үйден кетіп қалуға үнемі кеткісі келіп отырады, үйден кеш келетін шығарады деген сияқты, үйден заттар ұрлана бастайды деген сияқты, жоғала бастайды заттар. Сондай нәрселерге көңіл бөлу керек та. Ондай жағдайлар болған кезде міндетті түрде оны бірден мамандарға алып келіп кеңес алған, уақытылы алған дұрыс. Егер уақытылы алса, уақытылы ем болса, оны уақытылы көмек көрсетуге болады. Енді қазіргі таңда бізде Алматы қаласында 4652 адам диспансерлік бақылауда тұрады. Соның 1169-ы есірткіге тәуелді адамдар. Өкінішке орай 19-ы жасөспірім. 19-ның ішінде екеуі алкогольге тәуелді, екеуі токсикоман, ал қалғандары осы есірткіге тәуелді балдар. Балаларға айтарым да, жасөспірімдерге айтарым. Кез келген нәрсені істер алдында, кез келген нәрсені қолданар алдында адам жақсылап ойлану керек. Оның қолданған кездегі алып келетін зияны туралы. Ол жалғыз сол адамға емес, соның ата-анасына, туған туысқан бауырларына қандай зиян алып келеді. Түсініп тұрсыз, мен тағы да айтамын, осы бір дәмін көрем деп өмір бақи өміріне өздерінің жаңағы жолдарын байлап тастайды. Сондықтан ондайға барудың керек жоқ. Үгіт насихатқа берілудің керек жоқ. Жаңағы ескесең, шексең, тәуелді болмайсың, ол қанға түспейді, тәуелділікке алып келмейді, оның барлығы өтірік. Түсінесіз ба? Ол кез келген адамның барлығы өзінің қолында. Түсінесіз ба? Егер жақсы жолмен жүрем десе, ол жақсы жолмен жүреді. Кейбіреулер болады, соны ізденіп жүреді де, ондай болмайды. Сондықтан айтарым, өз өмірлеріңізге немқұрайлы қарамаңыздар. Немқұрайлы қарамаңыздар. Неге? Өткені
өз өміріңіз өзіңіздің ғана қолыңызда. Егер қандай шешім қабылдасаңыз, сол шешімнің нәтижесін өзіңіз көресіз, басқа ешкім көрмейді. Өкінішке орай қоршаған ортасы, ата-анасы зардап шегуі мүмкін, бауырлары зардап шегуі мүмкін. Егер ол жаман нәрсе болатын болса, түсінесіз ба? Сондықтан жандарым, мынау балаларға айтарым, өз өмірлеріңізге немқұрайлы қарамаңыздар. Әр нәрсені жасар кезде, қолданар кезде ол нәрсенің пайдасы сізге тию керек, және сіздің ата-анаңыз, жанұяңызға пайдасы тию керек. Сондай шешім қабылдап отыруымыз керек.